Саламатсыздар, құрметті көрермендер. 28-ші сеп 6-шы сынып математика атамұра баспасы. Саяхатшы мен шықты жылдамдығы 38 км сағат теплоходпен 2 күнштен 1 сағат өзенде ағыспен жүзді. Өзен ағысының жылдамдығы 2 км сағат. Сонан соң сол өзен құятын көлде 1,5 сағат жүзді. Саяхатшы теплоходпен барлығы неше километр қашықтыққа барды? Сумен өзен бос бізде мысалы. Өзен және көлге қойған. Сумен бізде теплоход. Сумен мен шықты жылдамдығы бізде 32 км сағат. Ал өзен ағысының жылдамдығы 2,2 километр сағат. Және мынау бізде тынық су, көл. Ағыс ештеңке жоқ. Сонымен бізде өзен ағысымен теплоход жүзгенде өзеннің жылдамдығы қосылады, өйткені өзен ағысымен жүзіп баратыр. Егер өзенге қарама қарсы жүретін болса, онда осынша жылдамдық кемитін еді теплоходтың. Демек, бірінші өзен ағысымен жылдамдықты табайық. Ол үшін біз 2,2-ні 38-ке қосамыз. Және мұнда 2/3 бір жай бөлшек бар екен, және ондық бөлшекке айналмайды, өйткені бөлшектің бөлімінде 3 тұр. Сондықтан біз 2/2-ні жай бөлшекке айналдырып есептейік. 2/2 дегеніміз бізде 2/2 және 10/2-ні біз қысқартып жібереміз 2-ге, сонымен 2/5 болады. Сонымен 2/2 орнына 2/5 бірді қояйық. Демек бізге 32 км сағат жылдамдыққа қосамыз. Өзен ағысының жылдамдығы 2/5 км сағат қоссақ, бүтін бөлігін қосылады 32. 34 бүтін. 34,5 болады. Километр сағат. Бұл дегеніміз бізде өзен ағысы мен теплоходтың жылдамдығы. Бізде енді өзен ағысы мен көлге дейін неше километр жүргенін табу үшін жылдамдықтың формуласын пайдаланайық. Жылдамдықтың формуласы S, ол көптің T. Бұл дегеніміз жылдамдық, T дегеніміз уақыт, S дегеніміз жол. Және S1 деп алайын мен оны. S1 сумен O1, O2, T1. O1 дегеніміз 34,5. T1 дегеніміз өзен ағысымен 2/3 сағат жүзді сол уақыт. O1-дің орнына сумен 34,5 км сағат. Көбейтеміз T1-іміз 2/3. Сағат. Және сағат пен сағатты шығарады, километр сағат нәтижесінде. Екеуді аралассаң, сондықтан біз бұрыс бөлшекке айналдыруымыз керек көбейту үшін. Ол үшін 34-ті 5-ке көбейтіп, шыққан нәтижеге бірді қосып, алымына жазуым керек. 34-ті 5-ке көбейтсем 170, және 171 болады. Көбейту 3, 2 үшін 6, 1,97 болады, 3-тен 7 км. Және 75 қысқарма, 171-мен 3 қысқарады, өйткені цифрлардың қосындысы 171-дің 3-ке бөлінеді. 2, 9, 9 3-ке бөлінеді, цифрлардың қосындысы демек 171-дің 3-ке бөлінеді деген сөз. Қысқартайық 3-ке, бұл да бір болады. Сонымен 171-ді біз 3-ке бөлсек, ойша бөлік 17-тен аламыз, 17-тен 3-ке бөлсек 5-тен береміз. 2, 21 болса 7-тен бөлді, 57 болады. Көлді 7, 5-ті 1 бөлден 5 километр.
57'ге көбейт. Жазайын. Ойша көбейтек. 77 49. 4 ойда болады. 75 35. Ойдағымен. 39. Километр. Және бүтін бөлігін ажыратайын. 399'ı 5'e bölsek 399'ı 39'dan alalımız 7'den verimiz 35 azaydı 4 90 49 olsun 9'dan verimiz 95 5 4 kaldı kaldı sonra 79 bugün Toplamın 5'ten 4 kaldı kaldı. Kilometre olsun. Yani 10'lık bölgeyi kaylandırıp bizden 5 ben 4 tekke gülüksek bizde 10'lık bölgeyi kaylanadı. 79 bin 10'dan 8 kilometre. Onluk bölgeyi tanıracağız. 79 bin 18 kilometre. Келесі енді өзенінде біздің теплоход 1,5 сағат жүзді. Осы жолды табайық. Есекі дей бұл. Ой-екі, көлігін тұй-екі. Бізде көлді ағыз болмағандықтан бізде теплоходтың өзінің меншікті жылдамдығын аламыз демек. Ой-екінің орнымыз 32 километр сағатты қоямын. Аты-екі дегеніміз 1,5 сағат. Сауатын сақтасы қалады. 32 көбейтейін. 1,5-ке. 32 көбейтеміз 1,5-ке. Өтірінде 50 көбейтеміз. 5,2 10. 5,15. Өтірінде 16. 1 көбейтейін. Және Оң жақтан бір сан тастап жазым. 1, 2, 2, 1, 3, 3. Осайық. Осақ 0, 6, 2, 8, 1, 5, 9, 4. Және бір сан бар өтерден кейін жалпы. Оң жақтан бір сан тастап жазым. 48 бүтін. Ондан 0 болды. 0-ді жазбайық қойсап болды. 48 километр бетен. Енді жалпы неше жол жүргенін табу үшін. Yes. Есбірге қосан есекіні. Қосайық соның 79,8 километрге қосан 48 километрге. Соның қосып жазайын. 79,8 қосан 48-ді. 8 түседі. 9'a 8'de olsamız 17 Yani ötürü ötürü üstüne atıyordu 7'e 4'de olsamız 11 Oylarımın 12 Demek 127 18 kilometre Sonra jalpa bizim teplakop Özene ağısın Yani köylü kuskanda baratın yerine değil 127 18 kilometre жол жүрген жауабын жазайық. Жауабы соны 127,18 километр. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.